Азияның ақырғы жолбарысына баланатын Жалаңтөс Сейітқұлұлы Самарқандтың іргесіндегі Дағбет қыстағында өзі пір тұтқан Мағдуми Ағзам бейітінің жанына жерленген. Ұлы даланың ұлы қолбасшысы 1576 жылы Сырдария өзенінің бойындағы Нұрат аймағында, қазіргі Қызылорда қаласынан аса алыс емес жерде дүние есігін ашып, 1656 жылы 80 жасында Самарқан шаһарында қайтыс болыпты. Оның азан шақырып қойған есімі Әбдікәрім. Жауға қарсы жалаңаш кеудесімен шапқан батырды халық Жалаңтөс атап кеткен. Бұл қайсарлық пен ер жүректіліктің синоним іспетті. Біз Жалаңтөс Баһадүрдің зиратының жанында тұрмыз. Батыр 1461-1542 жылдар өмір сүрген софылықтың негізін салушы Махмуди Ағзамның қасына жерленген. Өзінен бір ғасыр бұрын күн кешсе де, Жалаңтөс Баһадүр Махмуди Ағзамды пір тұтып, ұстазы санаған. Сондықтан өзін осы жерге жерлеуді өсиет еткен. Тіпті орында көрсетіп кетіпті. Келушілер менің үстімнен басып өтіп, Махмуди Ағзамға зират етсін деп кіреберістен орын таңдаған екен. Мұнда Ауғанның, Иранның және тағы басқа да Орта Азия елдерінің шақтары қойылған. Сондай-ақ Жалаңтөс Баһадүрдің жанына шахзадалары мен уәзірлері және өзінен бұрын қайтыс болған сүйікті ұлы Сұлтанбек жерленген. Жалаңтөс Баһадүр қазақтың кіші жүзіне қарасты Әлімұлынан, оның ішінде 4 қара руынан тарайды. Самарқандқа балалық шағында барыпты десе, әкесі Сейітқұлды Бұхара ханы Абдулла II ішкі жауларымен күресуге көмек қыл деп арнайы шақыртыпты. Сонда барған бір қауым қазақ осы атырапқа орныққан. Жалаңтөс ақыл тоқтатқаннан ақ білім алуға асығып, Бұхарадағы Мір Араб, Бағдаттағы Имам Ғазали медреселерінде оқиды. Өзбек, парсы, араб тілдерін меңгереді. Көк түрік қағанатынан мұра боп қалған жауынгерлік қабілетті игермек мақсатымен қолбасшылар даярлайтын орталыққа барады. Сол жерде Бұхараның болашақ ханы Имамқұлмен танысады. Екеуі адал досқа айналады. Түмен басы шенімен әскери мектепті бітірген соң Әлімұлы тайпасының бір бөлігіне би болады. Бірақ аз ғана уақыт. Имамқұл көп ұзатпай сенімді серігін қасына алдырады. Содан Жалаңтөс Баһадүрдің Бұхара хандығындағы өмірі басталады. Ел басқару ісіне етене араласып, Имамқұлды таққа отырғызады. Қарулы күштердің бас қолбасшысы болады. Ішкі және сыртқы саясатты жүргізеді. Он состоял на службе у бухарских ханов, нескольких бухарских ханов, и был, оказывается, в должности аталыка. Ол Бұхараның бірнеше ханының тұсында аталық қызметін атқарған. Бұл өте жоғары лауазымды қызмет, яғни сол заманның премьер-министрі, ханнан кейінгі екінші адам. Осындай жауапты міндетті Бұхараның атақты билеушілерімен бірге атқарған. Мәселен, аса әйгілі Имамқұл ханның кезінде тізгін ұстаған. Имамқұл хан орыс патшасы Михаил Романовқа хат жазыпты. Сонда, егер сіздер жоңғарларға қарсы күш біріктіруге келіссеңіздер, онда біз сіздерге өте тәжірибелі әскери қолбасшы Жалаңтөс Баһадүр бастаған жауынгерлеріміз жібереміз деп ұсыныс жасаған екен. Бұл Жалаңтөс Баһадүрдің Бұхара хандығындағы айрықша орнын айшықтап тұр. Обязуемся выставить вам, это значит, как союзнику, большое войско во главе с самым опытным полководцем, это Баһадуром Ялантушем. Бұхара хандығы Шайбани хан негізін салған орталық Азиядағы мемлекет. 16-дан 20 ғасырдың басына дейін өмір сүрген. Астанасы алғашында Самарқанд, 1560 жылдан кейін Бұхара қаласы болды. Әр жылдары Шайбани, Аштархан, Маңғыт әулеттері билік жүргізген. Имамқұл хан тарайтын Аштархандықтар тізгін ұстаған тұста елдің басқару құрылымы күрделенеді. Жалаңтөс Баһадүрге берілген аталық сынды жаңа қызмет түрлері енгізіледі. Сондай-ақ бұл кезеңде Иран, Хиуа мемлекеттерімен ұзақ уақыттық соғыстар жүреді. Сол шайқастардың көбінде Жалаңтөс батыр қол бастап жеңіске жетеді. Ол 80 жылдық ғұмырында 42 мәрте жекпе-жекке шығыпты. Ешбірінде жауырыны жерге тимеген. Осындай себептерге байланысты оны Азияның ақырғы жолбарысына балайды. Бұл кісі сондай ер жүрек адам болған екен. Үстіне сауыт, басына дуылға киместен жалаң денесімен жауға қарсы шабатын болыпты. Қолбасшылықтың қыр-сырын әскери мектепте оққан. Сондықтан ұрыстарда мүлдем ұтылмаған. Бітімгерлік қасиеті де бір төбе болса керек. Кімде-кім оқ атпай, қылыш найза кезенбей,
өз еркімен қолға түссе оған жаза қолданбаймын, жер беремін, үйлі жайлы болуына жағдай жасаймын деп жау жағының қара жаяу жауынгерлерін өз қатарына қосып алады екен. Бұл ақылды әскербасының текетіресті қан төгісі шешкен айла тәсілдерінің бірі. Жалаңтөс Баһадүр атажұрттағы ағайынмен, яғни қазақ хандарымен тығыз байланыста болған және Бұхара билеушілерінде соған үндеген. Есім хан мен Имамқұл ханның арасында бейбіт қатынас орнату үшін екі тарапты келісімге шақырған. Сондай келісімдердің бірінде Түркістанды түпкілікті түрде Ташкентті 200 жылға, Ферғананы уақытша қазақ хандығының құрамына қосуға күш салған. Жалаңтөстің Есім ханмен достығы кейін оның ұлы Салқам Жәңгірмен жалғасты. Ұлы далаға ұлы жеңіс әкелген Орбұлақ шайқасы дейтін бар. 1643 жылы болған сол қанды соғыста Салқам Жәңгір мен Жалаңтөс Баһадүр қол біріктіріп, жоңғарларға қарсы жойқын соққы берген. Орбұлаққа жеткенше батыр қоңтайшы 50 мың әскермен қырғыздарды шауып, 10 мың тұтқынды олжалаған болады. Жеңістің жолына желпініп, Жетісудағы халықты да жермен жексен қыламын деген жоспарымен жортып келе жатқан қалың жоңғарға қарсы алдымен Салқам Жәңгір бастаған 600 сарбаз аттанады. Қазақ жігіттерінің саны аз болғанымен сапасы мықты. Қиыннан айла табатын аса білікті жауынгерлер ойраттың 50 мың қолын ойсыратады. Олы түтінге тұншықтырып, олы жебемен қарсы алады. 600 қазақ 3 күн бойына алдырмайды. 3-ші күні 20 мың жауынгермен Жалаңтөс Баһадүр жеді. Сөйтіп, жоңғарлар жеңіледі. Жау жағынан 10 мың адам Орбұлаққа мерт болған. Тап мұндай шайқас есте бір заманда ешбір жерде тіркелмеген. Бұл көк түріктер дәуірінен қалған көне тактиканың нәтижесі. Бұлар жауға шапқан уақытында ұран татып шығады. Оған қосылып, сол кезде біздің бабаларымыз мынау барабандарды қосқан, сырнайларды қосқан, қобызды қосқан. Барабандарды үлкен мысалы дауыспен мысалы ұрған уақытында мынау армияға, сарбаздарға рух береді. Ал оның қарсыласына керісінше қорқыныш сезім оятады. Ол осындай міне тактикалар. Енді мұндай тактиканы мен сізге айтайын, мынау Жуков қолданған. Берлинге шабуылдаған уақытта Берлинді алу жөнінде. Бұлар танктердің барлығына да мынау үлкен дауысты не қойған? Громкоговоритель дейді. Сирена, кәдімгі зарылдаған дауыс. Енді осындай тактикалардың әдістері толып жатыр. Енді оны әрбір елдің қолбасшылары олар білу керек. Соның біреуі, мысалы, мына Суворов, орыстардың қолбасшысы. Сол біздің бабаларымыз Жалаңтөс Баһадүрдің қолданған әскери әдістерін ол да өзінің армиясына қолданған. Орбұлақ шайқасынан кейін қазақ пен Бұхара хандықтарының арасында одақтас қатынас орнайды. Имамқұл ханның өлімінен соң таққа оның інісі Нәдір Мұхамед отырған еді. Бірақ озбырлығы бар оны Жалаңтөс Баһадүр жақтырмай биліктен аластатқан. Нәдір Мұхамед ханның өзін кетіргенімен тізгінді соның ұлы Абдул-Әзизге ұстатады. Бұл бұхаралықтарды қазақтарға жақындата түсудің жолы болды. Себебі Абдул-Әзиз Салқам Жәңгірдің күйеу баласы. Жалаңтөстің ойындағысы орындалса керек. 1646 жылы Ташкентте үлкен құрылтай өткізіп, екі тарапты Үндістан билеушісі Әуреңзепке қарсы жорық жасауға шақырған. Сондағы келісім негізінде Абдул-Әзиз хан мен Салқам Жәңгір және Жалаңтөс Баһадүр бастаған қол Бұхара хандығының оңтүстік иеліктерін жаудан азат еткен. Батыр бабаның ұлы далада қалған ұлы істерін бүгінгі ұрпақ ұмытпайды. Оған бабалар ізімен ғылыми экспедициясының Баһадүр зиратында Қазақстан азаматтарын жолықтыруы дәлел болады. Бір топ жолдастар, кәсіпкерлер болып Ақтөбе, Алматы, Астанадан осы жаққа келіп, Самарқандқа ата-бабаларымыздың бастарына барып, Құран бағыш өтіп, енді бәріңіз білесіңдер, Жалаңтөс батыр баба деген сияқты соның батасын алайық деп, Құран бағыштап, сапарға шыққанбыз. Енді соны жерлестеріме айтатын, енді әрине мұнда келу керек, жастар көру керек, біз тарихымызды білу керекпіз. Бұл жерде өмір сүрген Самарқанды біраз қорғаған, біраз
нелер ғимараттар не үлкен мавзолейлер салған. Сондықтан әдейі келу керек, жаңа исламбек ayткендей, қазақтар келу керек, Құран оқу керек, тарихты білу керек. Жалаңтөс Баһадүр үнемі ат үстінде жүріп, мемлекеттік басқару мен әскери өнерді ғана өрістеткен жоқ. Сонымен қатар зәулім сарайлар мен медреселер салып, білім ғылымның дамуына, ислам дінінің кең ғана жаюына сүбелі үлесін қосқан. Ең әуелі ұстазым деп ұлықтаған Мағдуми ағзамға арнап Дағбет қыстағында мемориалды кешен тұрғызған. Онда 14 күмбез бен 14 мұнаралы мешіт болған десек. Кейіннен жөндеу жұмыстары жүргізілген. Қазір шағын мешіт жұмыс істеп тұр. Кешен ішіндегі бір керемет дүние, кіреберістегі 4 бұтақты алып ағаш. Оның 600 жылдан аса тарихы бары көрінеді. В 1618 году 1618 жылы Жалаңтөс Баһадүр қазіргі Самарқандтың солтүстігіне қарай 10-12 шақырым жердегі Дағбент елді мекенінде Махмуди ағзамға арнап керемет мемориалдық кешен салдырған. Жалпы ислам әлемінде 3 адам ғана ағзам мәртебесін иеленген екен. Біріншісі 9 ғасырда өмір сүрген Ханафи мазғабының негізін салушы имам ағзам Абу Ханифа. Екіншісі 11 ғасырдың тумасы атақты философ Абдул Хадыр Гилани. Үшіншісі 16 ғасырда күн кешкен философ Махмуди ағзам. Махмуди ағзамды шығыстың көптеген хандар мен қолбасшылары пір тұтып, өздеріне ұстаз санаған. Солардың арасында Жалаңтөс Баһадүрдің орны бөлек. Значит, это был Махдуми Азам. Бабалар ізімен ғылыми экспедициясы Мағдуми ағзам кешеніндегі батыр бабаларға, оның ішінде Жалаңтөс Баһадүрге дұға бағыштағаннан кейін Самарқандтың орталығына қарай ойысты. Бұл шаһардың тарихы сонау көне замандардан көш тартады. Алғашында Афрасияб, Мараканд атауларына ие болған. 1220 жылы Шыңғыс хан келіп шабады. Сөйтіп, жермен жексен етіледі. Кейін сол ескі орында жаңа елді мекен бой көтеріп, ол Самарқанд аталды. 14 ғасырда бұл қаланы Әмір Темір иеленіп патшалық құрды. Ол Самарқандты әлемнің астанасы қыламын деп әрекет еткен. Керуен сапы Әмір Темірдің қолтаңбасы қалған қаланы аралай келіп, ұлы далада туған ұлы тұлғаның әруағына Құран бағыштады. Әмір Темірден кейін Самарқандты гүлдендірген немересі Ұлықбек. Оның тұсында негізінен білімге көңіл бөлініп, діни мектептер көбірек салынды. Солардың бірі 1417 мен 1420 жылдары бой көтерген Ұлықбек медресесі. Ол Өзбекстанның бет бейнесіне айналған Регистан ансамблінің бір бөлігі. Бұл жер моңғол шапқыншылығына дейін қол өнер мен сауда саттықтың ордасы болған. Қазір туристер көп келетін орын. Слово Регистан взято с персидского. Регистан сөзі парсы тілінен аударғанда құмды алаң деген мағынаны білдіреді. Бұл жер заманында салтанатты жиындар өтетін орын болған. Сондай-ақ мұнда үлкен базар да болған. Керуендер жан-жақтан келіп кетіп, сауда-саттық жасаған. 15 ғасырда Ұлықбек билік құрған тұста мәдениет пен сәулет өнерінің орталығына айналған ірі медресе де салыныпты. Шығыс өркениетінің Самарқандтың дамуына Әмір Темір мен Ұлықбек қандай үлес қосса, Жалаңтөс Баһадүрдің де еңбегі дәл сондай ерен. Ол Регистан ансамбліндегі 2 сәулеттік кешеннің авторы. Алғашқысы Ұлықбек медресесіне қарсы беттегі Шердор медресесі. Шер, арстан, дор, жоғары дәрежедегі оқу орны деген мағынаны білдіреді екен. Әуелде Жалаңтөс медресесі деген атауға ие болып, кейін арстан салдырған оқу орны, яғни Шердор аталып кетіпті. Сәулеттік нысанның құрылысы 1619 жылы басталып, 1636 жылы аяқталған. Салуға 3000 құрылысшы қатысқан. Вот это здание строилось, представьте себе, 17 лет, да, долгострой. Из-за того, что Баһадүр Жалаңтөс, он что делал? Шердор медресесін 17 жыл салған. Құрылыс жұмыстарының ұзақ жүруіне кейбір ғалымдар Жалаңтөс Баһадүрдің мемлекеттің емес, өзінің қаражат есебінен салдыруы себеп дейді. Қолбасшы жорықтан түскен олжаны және жан-жақтан алған сый-сияпаттарын осы құрылысқа жұмсаған. Оның бұл әрекетінен басқа азаматтарда үлгі алып, өз көмектерін көрсеткен. Мәселен, Қажы Мұхаммед Катангу деген самарқандық тұрғын 17 жыл бойы ет тағамымен қамтамасыз етіпті. Содан кейін оған нағыз ер деген ат тіркелген. Қайтыс болғанда Жалаңтөс Баһадүр оның денесін Регистанға жерлеуді бұйырыпты. Бұл Баһадүрдің білімге және оны қолдаушыларға деген көзқарасын білдіреді. Шердор медресесін салған сәулетші Абдул Жаппар
ал сыртқы бетін өрнектеген суретші Мұхаммед Аббас. Құрылыстың өн бойы түрлі түсті мозаикалық плиткаларымен өте бай етіп әрленген. Оюлардың қай-қайсында да терең ой жатыр. Медресе Шердор, да, уровень его Шердор медресесінің алдыңғы жақ беті көлемімен жалпы тұрқы Ұлықбек медресесі іспетті. Бірақ өлшемдерінде сәл ғана өзгешелік бар. Шердор медресесі Ұлықбек медресесінен 30 сантиметрдей кіші көрінеді. Жалаңтөс Баһадүрден көз тірісінде сұраған екен, неге зәулім етіп салмадыңыз деп. Сонда батыр айтыпты, мен салдырған ғимараттың Ұлықбектікінен үлкен немесе кіші болуы маңызды емес, маңыздысы менің Ұлықбекке деген құрметімнің әрқашан биік болуы депті. Құрылыстың оң жақ маңдайшасында киікке атылғалы тұрған жолбарыс. Ал одан жоғарыда адам кейпіндегі арайлы күн бейнеленген. Мұнда да философиялық ойлар жасырынып жатыр. Львы, тигры. Арыстан мен жолбарыс әрқашанда батырлықтың, биліктің символы саналған. Ал Самарқанд төңірегінде мүлдем басқа мағынаға ие. Гуманистік жағына жақындау, білім ғылыммен байланысты айтылады. Жалпы осындай бейнедегі екі медресе бар. Біреуі Жалаңтөс Баһадүр салдырған Шердор, екіншісі 17 ғасырдың 30 жылдарында тұрғызылған Нәбір Деван бегінің медресесі. Екеуі құрылысы бойынша жарысқа түскен, бірақ Шердор оны басып озған. Соған байланысты оны кіші Шердор деп атайды. Жалаңтөс Баһадүр Шердор медресесін салып бітірген соң 10 жылдан кейін Тилләғари ғимаратын тұрғызады. Ол Регистан ансамблінің 3-ші бөлігі. Іргетасы 1646 жылы құйылып, 1660 жылы аяқталған. Ал Жалаңтөс Баһадүр 1656 жылы қайтыс болған еді. Сондықтан соңғы 4 жылдық құрылысты аталас шәкірті Бекқұл жалғастырады. Тилле означает золото. Тилле алтын, кари сөзі әрлеу дейтін мағынаны білдіреді екен. Яғни алтынмен апталған деген сөз. Расында, Тилле қари медресесінің іші алтынмен әрленген. Ондағы көрініс көздің жауын алады. Тилләғари медресесінің де таңғалдыратын тамаша тұстары көп. Ғимараттың сәулеттік құрылымы тұтаса келіп, ғарыш кеңістігіне ұмтылу, бір Аллаға сыйынуды білдіреді екен. Жасы келген Жалаңтөс Баһадүр құрылысты тезірек бітіру үшін бар мүмкіндігін салыпты. Күніне 2 мәрте келіп, жұмыс барысын жіті қадағалаған дейтін мәліметтері бар. Жалаңтөс Баһадүрдің тұсында қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған бейбіт заман орнаған. Ол билік басында отырғанда елге ешбір жау келмеген, халық оған қатты сенген. Өзбектерге ғана емес, күллі Орта Азия елдерінің дамуына ықпалын тигізген. Әсіресе Бұхараның сауатын ашып, білімге тартуда көп еңбек сіңірген. Ұлы даланың ұлы тұлғасын бүгін ұрпақ ұлықтауды ұмытқан емес. Батыр бабаның Қазақстанда бірнеше ескерткіші бар. 2018 жылдың сәуірінде Орбұлақ шайқасының 375 жылдығы қарсаңында тағы бір тас мүсіні менмұндалады. Түркістан облысына қарасты Қазығұрт ауданында Шымкент-Ташкент күре жолының бойында Батыр бабалар мемориалды кешені ашылды. Оның қарсы бетінде арны күшті арғымақ мінген Салқам Жәңгір мен Жалаңтөс Баһадүр бейнелері тұр. Жалаңтөс Баһадүр салдырған медреселерде қазақтың талай тұлғасы білімнәрімен сусындап, мемлекеттік басқару әдістерін және шет тілдерді меңгерген. Солардың бірегейі Әйтеке би. Ол Жалаңтөстің ағайынды інісі. Оған қатысты айғақтарды келесі хабарда кеңірек айтамыз. Бабалар ізімен ғылыми экспедициясының Өзбекстанға сапары әлі де жалғасады.